Егер сіз денсаулығыңызға жауапкершілікпен қарайтын жан болсаңыз, экологиялық қауіптілік бар радон радиоактивті газы туралы білетін де боларсыз. Армысыздар, эфирде ғылым жолы бағдарламасы. Радон газы несімен қауіпті және оның пайдасы бар ма? Бұл туралы әріптесім сарапшы, химия ғылымдарының докторы Диас Мырзақожа екеуміз айтатын боламыз. Армысыздар, бүгін сіздермен радон жайлы толығырақ танысатын боламыз. Оның пайдасы мен зияны жайында радон ванналарымен танысамыз. Және жаңа қазақстандық инновация саналатын жер сілкінісін радонның көмегімен болжау туралы білеміз. Біріккен ұлттар ұйымының радиологиялық қорғау комиссиясының мәліметі бойынша, жер бетінде халықтың 80% радиацияны табиғи кен орындарынан алады екен. Ал 50-60% радонды газ бен оған еншілес табиғи қорлардан бөлінеді екен. Келесі сюжеттен толығырақ білетін боламыз. Сәулелендірудің негізі 70% адамдар жер қабатында шұрасатын ғарыш сәулелері мен нуклеотидтерден алады. Табиғи радиобелсенділік миллиардтаған жылдардан бері белгілі. Оны барлық жерден кездестіруге болады. Радиоактивті заттар жер ғаламшарының ажырамас бөлшегі. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының сарапшылары жабық кеңістіктегі ауаның сапасы ашық кеңістіктегіге қарағанда адам денсаулығы үшін аса маңызды екенін атап айтты. Ғылыми комитет өндірісі дамыған елдердің тұрғындары уақытының 80% ауасы құрылыс заттар мен өндірістік заттар арқылы ластанған, иондалған кеңістікте өткізеді деген тұжырым жасаған. Ауа ғарыштық сәулеленуден ластанған болуы мүмкін, және радиоизотоптардан тараған сәулелерден ластанады. Жоғарыдағы үдерістер жер қыртысына радиоактивті радон газының енуі салдарынан орын алады. Апаттар мен зілзалалардан кейінгі атмосфералық жауын-шашынның ауысуынан материалдар бөлінетін сәулелер мен ғимараттардан тарайтын сәулелер де жатады. Жердегі радиацияға жер қыртысынан келетін радиоактивті инертті газ радон үлкен үлес қосады. Ол ауадан 7,5 есе ауыр, түссіз, иіссіз зат. Бұл газ тірі жасушаларға өте қауіпті саналатын альфа бөлшектер бөледі. Ғимарат іргетасындағы сызаттардан кіріп, тұрғын үйлерде тұрақтайды. Тағы бір тіршілік көзі құрамында табиғи радионуклеидтер бар құрылыс заттары. Жоғары радиобелсенділік кезінде қабырғалар, еден және үйдің төбесі радиациялық сәулелер бөледі. Бұндай пәтерде өмір сүру денсаулық үшін зиян, әсіресе жертөлелер мен тұрғын үйлердің алғашқы қабаттарындағы тұрғындар үшін аса қауіпті саналады. Себебі радон мөлшері жабық кеңістікте ашық кеңістікпен салыстырғанда 5-8 есе көп. Доктор Диас, бәрін ретімен баяндайықшы, радон дегеніміз не? Радон бұл инертті газ. Инертті деген қандай? Атомдағы барлық қабаттар бос емес дегенді білдіреді. Радон атомдарының ыдырауынан пайда болған зат болғандықтан өте зиян. Ыдыраған атомдар ешқандай молекуламен бірігуге қабілетсіз. Суға да, ауаға да оп-оңай енеді. Демалатын ауамызбен де араласа келе қауіп тудырады. Радон атомдық нөмірі 86. Қолайлы ортада түссіз инертті газ. Радиоактивті тұрақты изотоптары жоқ. Адам өмірі мен денсаулығына қауіпті. Бөлме температурасында ең ауыр газ болып табылады. Ол қандай элементтердің ыдырауы салдарынан пайда болады? Бұл торий, радий және активий. Алғаш оны радийдің бөлшегі деп таныған. Сол үшін де радон деген атауы берген. Бұл газдың алғашында үш аты болған. Кейіннен оның бір ғана зат екенін білген ғалымдар атауын радон деп қалдыра беруді жөн санапты. Эманация – күрделі заттан бөлініп пайда болу. Радонның бірнеше изотопы бар. Ең тұрақты саналатыны радон 222. Бұл 3,5 күнде тұрайды. Ұзақ өмір сүрмейді, бірақ келтірер зияны орасан зор. Иісі жоқ, түссіз зат. Қараңғы жерде жанады. Жертөлелер қап-қараңғы болатынын білеміз. Ал егер ол жердің ауасы тазартылмайтын болса, көгілдір сәуле байқалады. Бұл радонның радиоактивті сәулелері. Ауадан 7,5 есе ауыр болғандықтан төменгі қабаттарда жиналады. Балалар үшін аса қауіпті, себебі ол еденмен 0,5 метр қашықтықта болады. Сол үшін бөлменің ауасын жиі тазартып тұру керек. Полоний мен қорғасында радонның ыдыраған бөлшектері. Саясатта естейміз ғой, полоний мен өлтіріпті дегенді. Бірақ оны қалай жеткізгені белгісіз. Мен химия саласындағы ғалым ретінде негізі бөлменің ауасын радонмен уланған дегенді құптаймын.
Полоний. Қауіпті болғаны сонша, полонимен жұмыс жасайтын зертханаларда тамақ, су, опа-далап сақтауға тыйым салынған. Полоний 210 тұрған бөлменің сөресіне де, тоңазытқышына да тамақ қоюға рұқсат жоқ. Қолғап кимей ұстауға болмайды. Химиялық күйік алу қаупі жоғары, бірақ шыны тыстарға аузын жауып салса, қауіпсіз тасымалдауға болады. Радонның бар жоқтығын арнайы құралмен анықтауға болады. Ұзақ уақыт жиналмаған бөлменің қара күйік басқанын байқаймыз. Ол күйік те емес сияқты, шаң да емес, бұл қорғасын. Көптеген ағылшындық токсиколог ғалымдар Римнің құлауына қорғасынмен улану себеп болды дейді. Рим ақсүйектерінің жылдам өмірмен қоштасып жатқаны қорғасынмен көмкерілген ыдыстардан қауіптенуге алып келді. Бұл элементті кейбір нашар шараптың дәмін елтіру үшін қолданған. Аз мөлшермен уланғандықтан римдік ақсүйектердің өмір ұзақтығы 25 жылдан аспаған. Радоннан бөлінген улы газ 200 күннен кейін қорғасын болып шыға келеді. Қорғасынның да зияны үлкен. Сол үшін бөлмелерді жинағанда аса ұқыпты болу керек. Қорғасын да полоний сияқты қауіпті. Бір таңғаларлығы адам денсаулығы үшін зиян, радиоактивті газ қазіргі медицинада қолданылып жүр. Бірқатар сырқаттарға ем болатын радон ваннасы жайлы бәріміз білеміз. Радон басқа қандай жерлерде қолданылады? Бұл туралы келесі сюжеттен білейік. Радон адамзатқа 100 жылдан бері белгілі. Бұл элементті алғаш болып 20-шы ғасырда Пьер және Мари Кюрлерлер зерттеді. Радонның қаншалықты зиян екеніне көз жеткізген соң, бірнеше ел қоғамдық орындар мен тұрғын үйлерде бұл газдың мөлшерін бақылау туралы заңдар енгізді. Бірақ радон белсенді түрде қолданылатын салаларда бар. Медицинада ол радон ванналарын жасау үшін қолданады. Ал металлургияда домна газдарына құбырлармен жеткізілетін газ жылдамдығының индикатор ретінде. Геологияда ауадағы радон мөлшерін анықтау уран мен торияның орындарын іздеу кезінде. Гидрологияда жер асты сулары мен бұлақ суларының өзара әрекеттесуін анықтау мақсатында. Жер асты суларында радонның шоғырлану динамикасы жер сілкіністерін болжау үшін қолданылады. ...1920 жылдың өзінде радон көптеген ауруларды емдеуде аса тиімді екені белгілі болған. Ол иммундық сырқаттар, тамыр кеңеюі, жүйке жүйесі мен тірек қозғалыс аппаратының мәселелеріне де көмекке келеді. Жайландырып, өзіңді еркін сезінуге көмектеседі. Артық салмақпен күресіп жүргендерге таптырмас көмекші. Ал енді суда еріген газ адам денсаулығына қалай әсер етеді? Сол жайлы сөз етейікші. 19-шы ғасырдың аяғы мен 20-шы ғасырдың басы радон ванналарының мәлім бола бастаған кезі. Радиация мен емдеу сол тұста сәнге айналып жатты. Алайда оның денсаулыққа пайдасы мен зияны қаншалықты дәрежеде екені толық зерттелген жоқ. Аз мөлшерде пайдасы болатын шығар, бірақ ол ыдырап, улы қорғасын мен полоний бөлетіні тағы да бар емес пе? Радон ванна қабылдасаңыз да аса сақ болғаныңыз абзал. Ол ванналардан сақтанған дұрыс. Медицина атасы Гиппократ ойық жараны емдеуге күшән, сульфидін пайдалануға кеңес берген. Орта ғасырда күшән негізіндегі дәрігер ангина емдеуге қолданылған. 16-шы ғасырда неміс ғалымы Парацельс француз сырқатын емдеу мақсатында науқастардың аяғына сынап жаққан. Кейінірек дәрігерлер науқастарға сынапты ішкізген, онымен инъекция жасаған. Мойындарына металл иісі шығып тұратын бойтұмар тағуға кеңес берген. Осының арқасында бірқатар науқастар дертінен айыққан. Бірақ 80% өкінішке орай өмірімен қоштасып жатты. Өз басым радон ванналарынан аулақ болуға кеңес беремін. Ыдыраған кезде ол өзінен аса қауіпті улы заттар бөледі. Екіншіден радиацияның адам ағзасына әсері әлі күнге толық зерттелмеген. Көп адам радиация пайдалы деп ойлайды. Алайда пайдасынан зияны басым. Еш білімі жоқ, дарвинистер оның пайдасы бар деп жатады. Дарвинизм. Чарльз Дарвин идеялары негізінде қалыптасқан эволюциялық ойлау бағыты. Дарвин теориясы көпшілік қолданған теория екеніне қарамастан, тәжірибеде кей тұжырымдары теріске шығып жатады. Радиация ағзаға пайдалы деген нео-дарвинистер қателескен еді. Зерттеулер нәтижесі Чернобыль атом электр станциясына жақын жердегі құстардың миы кішірейгенін көрсетті. Бұл өз алдына олардың өмір сүру деңгейін төмендеткен. Homo sapiens жайлы тарих миллион жылдық емес. 1000 жылдық оқиға. Радиацияның адам дамуына, ДНК дамуына оң әсері бар жоғын жоққа шығара алмаймыз.
Радиациясыз альфа сәулелер мен бета сәулелерінсіз адам қазіргідей адам болып қалыптаспас беді. Бірақ бәрінің шегі бар. Радон ванналарын қабылдаған адам шектен шыққан болып есептеледі. Радоннан бөлінген улы заттардың пайдасынан зияны басым. Радон ванналарына қандай да болсын қарсы көрсетілімдер бар ма? Бұл тізім ұзыннан ұзақ жалғасып жатыр. Аяғы ауыр әйелдер, тері мәселелері мазалайтындар, жүйкесіз сыр беретін жандар балаларға мүлдем болмайды. Алматы қаласынан 400 шақырым жерде ыстық қайнар көздері бар. Жеке өзім олардың физика-химиялық құрамын тексерген едім. Олардың құрамында радон жоқ. Қаланың қай бөлігінде орналасқан? Шонжы жақта. Жеке тәжірибемде әлемдік көрсеткіштерде де ыстық бұлақтарда радон болатыны анық дәлелденген. Радиацияға жақын жерде өмір сүретін адамдар мен шахтада жұмыс істейтіндерде өкпе қатерлі ісігі қарапайым халыққа қарағанда 50%-ға жиі болады. Бұл өте қорқынышты көрсеткіштер. Радон бұлақтарына барардан бұрын әбден ойланып алған дұрыс. Мәселен, Жапонияда ванналар екіге бөлінген. Туристерді құрамына радоны бар бұлақ көздеріне апарады. Ол жерден жапондықтарды мүлдем кездестірмейсіз. Ал қала ішкі бөлігінде жергілікті тұрғындарға арналған зияны жоқ ванналар болады. Және бұл жердегі ақпараттың барлығы дерлік жапон тілінде жазылып тұрады. Шонжы жақтағы бұлақтар пайдалы десек, елдегі өзге шипажайлар жайлы не айта аласыз? Әркім өзі шешім қабылдағаны дұрыс деп ойлаймын. Бір адамға көмегі болар, белгілі мөлшерде пайдасы бары рас. Адам денсаулығына қауіп келтірмесе болғаны. Өз басым радон ванналарынан іргені аулақ ұстағанды жөн деп білемін. Су қоймаларына да жиі бармау керек. Өңделмеген суда да радон өте көп. Алматы облысының аумағында көлдерді де мысал ретінде айтуға болады. Жуынатын бөлмеде радон мөлшері қалыпты болып тұр дейік. Ал бірнеше минутқа ыстық душ қоссақ, оның мөлшері 30 есеге көбейіп шыға келеді. Сол үшін тазартылған суды пайдаланыңыздар. Радонның орасан мөлшерін жай ғана жуынып, ванна қабылдасаңыз да аласыз. Осыны есте ұстаңыздар. Радон қар мен мұз арқылы енуге қабілетсіз. Қыс кезінде оның мөлшері өте төмен болады. Ол жұқа полимерлі пленкалардан өте алмайды. Жапонияда үй құрылысында полимерлі пленка белсенді түрде қолданылады. Жер сілкінісі кезінде үстіңе үй құласа, жеңіл жарақатпен құтылу үшін деп жатады. Алайда қолданудағы алғашқы мақсат радоннан қорғану. Жапонияда тіпті едендерде полимерлі пленкамен қапталады. Жапондықтар улы газбен осылай күресіп жатыр. Полимерлі материал. Міндетті түрде полимерлі құрамдас бөлігі болатын материал. Заманауи композициялық материалдар қыш заттардың қалдығы. Үйкені құрамынан үгітілген тастар мен сабанды кездестіре аламыз. Қазіргі күнгі тұрмыстық полимерлер өзімізге таныс пластмас пен полиэтилен. Екеуін өнеркәсіп салаларының барлығында қолданады. Радон ванналарын өзін-өзі емдеуде пайдалануға мүлдем болмайды. Ол өте зиян. Сондықтан оны емдік дәрі ретінде арнайы мамандар ғана қолдана алады. Ал қазір радонның ең зиян жақтары жайлы сюжет көріп алайық. Сосын студияға қайта ораламыз. Арнамыздан ауыспаңыздар. Радон иіссіз, түссіз химиялық зат. Оны радиометрсіз танып білу мүмкін емес. Бұл газ өзінен аса қауіпті альфа-газдарды бөледі. Олар микроскоптық тозаңдармен жабысып, радиоактивті аэрозольдар түзеді. Осылайша тыныс алу жолдарының жасушаларының сәулеленуіне алып келеді. Осы газға байланысты ғалымдар көп жылдан бері сынақтар өткізіп келеді. Нәтижесінде жылдық сәулеленудің 3-тен 4-ін жер бетіндегі кез келген адам осы радоннан алады деген қорытынды жасалған. Бұл газ иммундық жүйені әлсіретеді. Жыныс және қан түзу мүшелеріне кері ықпалын тигізеді. Ал иммундық жүйенің істен шығуы өз алдына алуан түрлі аурулардың дамуына алып келетіні бәрімізге мәлім. Бәрімізге мәлім, егер де жыныс мүшесіне кері әсері болса, кемтар бала туылу қаупі бар. Үшінші жағдайда қан түзу мүшелерінің істен шығуы лейкемия дертіне душар етеді. Ағылшын ғалымдары тыныс алу жолдарының қатерлі ісігінің басты себебі шылым шегу болса, екіншісін адам ағзасына құрылыс заттарынан бөлінетін радиоактивті радонның әсері екенін дәлелдеген. Оксфорд университетінің ғалымдары оны ғылыми зерттеуді сарапқа салды.
Нәтижесі Еуропадағы өкпе қатерлісігінің 9% және жалпы қатерлісіктің 2% осы радоннан деген қорытындыға келген. Басқаша айтсақ, радон жылына 20 мың адамның өмірін жалмайды. Ол адам ағзасына ұзақ уақыт енсе, қатерлісіктің пайда болу қаупі еселене түседі. Ауру сырқаудың басты қоздырғышы дұрыс желдетілмеген ауа. Заманауи пәтерлердің жуынатын бөлмесі мен дәретханаларын білеміз. Олардың терезесі болмайды. Ауа тартқыш бітеліп қалса, радон тіршілік етуіне қолайлы орта қалыптасады деген сөз. Қазір экология ғылыми дисциплина болып табылады. Сол себепті экологиялық қауіпсіздікке жауап беретін сәулет жоспарлау және дизайнерлік шешімдерге қатаң талаптар қойылып жүр. Құрылыс материалдарына да солай. Экологиялық таза құрылыс материалдарын таңдау кезінде олардың минималдық радиоактивтілігі басты назарда ұсталған жөн. Жиырмасыншы ғасырдың 70-ші жылдары Швеция, АҚШ және өзге де бірқатар елдерде радонның денсаулыққа ықпалы кең ауқымда зерттеле бастады. Қазіргі таңда зерттеулер ауқымы кеңейтілген. Әлемнің көптеген елдерінде бұл элементтің мөлшерін бақылайтын заңдар да бар. Халықаралық радиациядан қорғау комиссиясының мәліметі бойынша қатерлі ісік ауруларының 20% радонның кесірінен болады екен. Оның адам ағзасына осыншалықты қауіпті болуына не себеп? Ең алдымен бұл радиоактивті сәулелену, альфа сәулелену, оң зарядталған альфа бөлшектердің ағыны. Өту қабілеті өте төмен. Қорғану үшін бір жапырақ қағаз, резинке, қолғап, не көзілдірік жетіп жатыр. Медицинада жаңадан пайда болған қатерлі ісікті емдеу үшін қолданылады. Бетта сәулелену кей атом ядроларының радиоактивті бетта ыдырау кезінде электрондар мен позитрондар түзетін ағын. Медицинада жұқа тамырларды рентгенге түсіру үшін және ағзаның ішкі мөлшерін емдеуде қолданады. Техникада көлікті автоматтандыруға үлес қосады. Гамма сәулелену өту қабілеті өте жоғары. Киімнен, материалдан оп-оңай өтуге қабілетті. Оған қарсы тұру үшін болат не бетонның аса үлкен мөлшері қажет. Алайда әсері бетта сәулеленуден 10 есе, альфа сәулеленуден 1000 есе аз. Негізгі зиян жағы жүздеген шақырымдарға қарамай тірі ағзаға әсер етуі. Доктор Диас, бірінші қабаттарда тұратын адамдар сырқатқа душар болатынын айтып едік. Ал қазір ғалымдар қай жерде болса да радонның адам денсаулығына келтіретін нұқсаны бірдей деп жүр. Бұлай дейтіндер не химиядан, не физикадан хабары жоқтар шығар. Себеп ауасы 7,5 есе ауыр жертөлелер мен бір қабатты үйлерге радон үйіргеледі. Сондықтан үйлерді жиі желдетіп, ауасын тазалап тұру керек. Цементте осы улы газ кездеседі. Мейлі ол қабырғалар мен кірпіштен бөлінсін. Артынша төменге түсіп, бірінші қабатқа қайтып барады. Радон суда өте жақсы ериді. Сол себепті дәретхана мен жуынатын бөлменің ауа тартқышы болғаны ыңғайлы. Бөлменің жоғары бөлігі ғана емес, төменгі жағы да желдететін болу керек. Радон төменде көптеп шоғырланады. Радонның ағзаға зияны жайлы әрдайым есте ұстаған жөн. Үй, пәтер не жер телімін сатып алар болсаңыз, радиоактивтілік туралы ұмытпау қажет. Үйге құрылыс материалдарын сатып аларда да мұқият болыңыз. Өзіңіз бен жақындарыңызды радиациядан қалай қорғай аласыздар? Бұл туралы келесі бейне материалдан білейік. Тұрғын үй ауасында кездесетін радонның негізгі қайнар көзі жер қыртысы мен құрылыс материалдары. Су мен газбен келетін радон өте үлкен зиян келтіреді. Бұл газдың өте көп мөлшері бір қабатты ауылдық үйлерде көп кездесіп жатады. Себебі бұл үйлерде жер қыртысынан енетін газдың қауіпсіздігі қадағаланбайды. Қауіпті заттың көп мөлшерде шоғырлануына желдетудің жоқтығы мен тұмшалау себеп. Суық жерлерде үйлер өте қатты қымталатыны белгілі нәрсе. Құрылыс материалдарының арасында ең зиян гранит, пемза, туф. Зиянын салыстырмалы түрде аз деп санылатындары ағаш, мәрмәр, әктас пен табиғи гипс. Қайнатылған не тұндырылған судан радон толық жойылады. Жуынатын бөлмеде қосулы тұрған ыстық душ әсерінен радон мөлшері жоғарылайды. Өзіңді радоннан қорғау үшін не істеу керек? Күнделікті бөлмелерді желдетіп тұру керек. Бұл радон мөлшерін 3-4 есеге азайтады. Үйіңіз бен пәтеріңізде ауа ылғалдататын құрылғылар қолданыңыз. Үйіңізді тұмшалағанды доғарыңыз. Үй құрылысына гранит, туф сияқты материалдарды қолданбаңыз. Олардың орнын радиация мүлдем болмайтын әктас, мәрмәр, гипс секілді басқа материалдармен алмастырыңыз.
салыстыруға болады. Санитарлық талаптарға сай келмейтін, сапасы төмен, гигиеналық сынақтан өтпеген материалдар сатып алмаңыз. Және бөтелкедегі немесе бұлақ суын пайдалануға дағдыланыңыз. Егер құбыр суы болса, оны міндетті түрде қайнатуды әдетке айналдырыңыз. Соңғысы, газ қолданған кезде ауа тартқышты қосып қою керек. Үйіңізге радиометр алып қойсаңыз тіпті жақсы. Канцероген есептелетін радонның игілікке де жарайтын кездері болады. Жерасты суларындағы динамикасы жайлы айтқым келіп тұр. Ол жер сілкінісін болжауға көмек қой. Бұл әдіс көптен бері белгілі. Қазақстандық ғалымдар ауадағы радон концентрациясынан жер сілкінісі болуы болмауы алгоритмін жасап шықты. Жер сілкінісінің қуаттылығы қандай болады? Бұны да анықтады. Химия тілімен қалай түсіндіруге болады? Жер қыртысының опырылуы басталған кезде радон бөлініп бастайды. Жер бетінде радон мөлшері қаншалықты көп болса, жер сілкінісі болу қаупі де жоғары деген сөз. Жарылулар жоқ болса, радон бөлінбей жатыр деген сөз ба? Корреляция жасайтын болса, жер сілкінісінің белгілерін нақты біле алар едік. Білім және ғылым министрлігінің өкілдерінің құлақтарын алтын сырға, осы бағытта ізденіп жүрген жас ғалымдарға қолдау көрсетсе екен. Корреляция жасалса, жер сілкінісін алдын ала болжау мүмкіндігіне ие боламыз. 70-ші жылдардың басында Қытайда қатты жер сілкінісінің белгілері болған еді. Жануарлар іс-әрекеттері өзгеріп, геомагнитті өрісті өзгерістер орын алды. 1975-ші жылдың басында құдық суларының көлемі күрт өсті. Әлсіз жер сілкіністері жиіледі. 3-ші ақпан кешінде Хайчен қаласының басшылығы апаттан хабардар болып отырды. Келесі күні 4 балдық жер сілкінісі орын алды. Алдын ала қауіпсіздік шараларының арқасында адам шығыны көп болмады. Доктор Диас, қорытындылай келе көрермендерімізге тағы бір мәрте радоннан қорғану жолдарын айтып берсеңіз. Шетін суымызды қайнату керек, отырған жерімізді желдетіп тұру керек. Егер төменгі қабаттарда тұрсаңыз, бұл мәселеге аса жауапкершілікпен қараңыз. Егер жоғары қабатта тұрсаңыз, жарам жеңіл екен деген ойдан аулақ болыңыз. Бөлмені сіздер де тазалап тұруға дағдыланыңыз. Соңғысы, ыстық бұлақтардан аулақ болыңыз. Сондықтан радонның ағзаға ауыр тиетін қуатты канцероген екенін ұмытпайық. Ол иммундық жүйені әлсіретеді, денсаулыққа елеулі нұқсан келтіреді. Көпшілігіміз денсаулығымызға тым нашар болған кезде ғана көңіл бөліп жатамыз. Оған дейін мән бермей, екінші орынға ысырып жүре береміз. Келесі бағдарламада адамның қанын зерттейтін боламыз. Қан тобы адамның мінез-құлқына қалай әсер етеді? Осыған да үңілеміз. Біз сіздермен келесі бағдарламаға дейін қоштасамыз. Хит ТВ арнасында кездескенше.